Облыс орталығының полицейлері адам сату фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Қазіргі уақытта Петропавлдың екі тұрғыны қыздарды жыныстық қызметтерге пайдалану мақсатында сатып алды деп айыпталуда. Облыстық ішкі істер басқармасының баспасөз қызметі дайындаған бейнематериалда толығырақ. Тәртіп сақшылары күдікті отбасы мүшелерін сату келісімін жасаған соң бірден қолға түсірді. Сезіктілер әрғызды 15 000 теңгеге бағалаған. Полицейлер 50 жастағы қала тұрғыны мен оның 35 жасар әйелін осыдан бір ай бұрын назар қалыпты. Аталмыш жұп газетте жастарға жалақысы 100 000 доллар болатын жұмыс береміз деп хабарландыру берген. Біздің қызметкерлер жедел алдын алу шараларын жүргізу барысында адам саудасымен айналысқан облыс орталығының тұрғынын ұстады. Олар қыздардың тәнін сатумен айналысқан. Қазір жеңгетайлар уақытша ұстау абақтысына жабылды. Сөйтіп олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Как было установлено, они давали объявление в газеты. Шара барысында сезіктілердің газетке хабарландыру бергендігі анықталды. Егер де хабарландыру бойынша жігіттер қоңырау шалса, олар бос орын жоқ деп жауап берген. Өйткені жеңгетайларға тек қыздар ғана керек болған. Дегенмен күдіктілер ер адамдарға өздерінің таныс қыздарына келсе, ақшалай сыйлық беретіндерін де айтқан. Енді қылмыскерлер 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Тергеу амалдары барысында адам саудасымен айналысқан жанұяның өзге де қылмыстарға қатыстылығы тексерілмек. Бану Ахметова, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.